Хайп деген бүкіл елдің назарын өзіңе қарату. А, сонда сіз анам екеуіңіз көшеге шығып алып, барлығының көзін шалқалаған ол хайпқа жатады ма? Я, хайпқа жатады, бірақ оны чорный хайп деп атайды. Әке, әлемге танымал болу үшін не істеу керек? Ой, әлемге танымал болу үшін боксер болып тер төгу керек. Геннадий Головкин сияқты ма? Я, олай деп айтсақ та болады, бірақ Гена боксасқанда терлемейді ғой. Әке, ал Қазақстанға танымал болу үшін не істеу керек? Ой, қызым, Қазақстанға танымал болу үшін сөздері қайталана беретін, сосын тойда тамақ шыбытқан кезде ойландырмайтын бір хит ән жазу керек та, соған клип түсіру керек, және сол әнмен бір жыл бойы той аралау керек. Сонда қазіргі адамдар шы, танымал болу үшін неге басқа сыймайтын әрекеттер жасайды? Себебі ақымақ олар. Сонда қазіргі заманда ақымақ болсаң да танымал болуға болады ма не? Қызым, қазіргі заманда танымал болу үшін ең бірінші ақымақ болу керек. Ал жұлдыз ауруы деген не? Жұлдыз ауруы деген ол сенің нағашы әжең. Әжеңнің маған деген қарым қатынасы былай айтсақ. Үйге келген кезде өзінше боп, мен менсінбей, сөйлесең дұрыс жауап бермей. Әке, сіз мен телевизордан көргіңіз келе ме? Қандай атаны көргісі келмейді? Үйде телевизорлар жоқ атаны. Енді қызым, біріншіден біздің үйде Құдайға шүкір, екіншіден кредитке шүкір, теледидар бар. Оның үстіне кім баласын теледидардан көргісі келмейді? Әрине сен ана әжеңнің сериалдары басталып кетпесе. Әке, адамдар не үшін танымал болғысы келеді? Танымал болсаң жақсы емес пе? Тегін пицца, суши жейсің, көп ақша табасың. Сіз гитараны жақсы шертесіз ғой. Неге танымал болмадыңыз? Қызым, ұлықпанның нанын тартып жегім келмеді. Онда неге менің атымды Фарида деп қойдыңыз? Қызым, енді біздің кезімізде ұлықпаннан басқа ешкімге еліктейтін адам болған жоқ қой. Оның үстіне Фарида деген грек тілінен аударған кезде ұзын шаш деген мағынаны береді. Әке, сіз үшін Қазақстандағы ең танымал адам кім? Қызым, Қазақстанда ең танымал адам мен үшін ол Нұрболқан Шарапов. Ал ол кім? Жүрген бір ешкері әйтеуір. Әке, мен барлығын түсінген сияқтымын. Танымалдықтың жақсы да, жаман да жағы да бар екен. Дұрыс айтасың, қызым. Қандай танымал болсаң да, еңбекпен танымал болу керек. Міне. Сондықтан мен ертең вокалға жазылам. Сіз ақшасын төлеп берсеңіз болды. Ой, қызым, не қыласың оны жазылып? Сол кезінде Шәмші, Әміре дегенде мектепте оқымай ақ сол әнші композитор болды ғой. Сөйтіп сылтау айтқанша артық ақшам жоқ дейсіңіз. Ой, қызым, бар ақшам. Оған үйге құрал сайман алу керек. Ой, неғып ашпай жатыр мыналар? Осы сенің шешең. Барлық серияларын ивиден көр.